Құрметті көрермен, бүгін біз өте маңызды әрі күрделі тақырыптардың бірі тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы сөз қозғаймыз. Ресми деректерге сүйенсек, Қазақстанда жыл сайын 100 мыңнан астам әйел тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шегеді. Оның ішінде тек аз бөлігі ғана құқық қорғау органдарына жүгінеді. Сарапшылардың айтуынша, көп жағдайда жәбірленушілер отбасылық мәселе деп үнсіз қалады. Ал үнсіздік зорлық-зомбылықтың жалғасына жол ашады. Осындай өзекті мәселелердің себептері мен салдарын талқылап, оны шешу мүмкіндік жолдарын қарастыру үшін студиямызға Абай облыстық тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына арналған дағдарыс орталығының директорының орынбасары Наурызбаева Эльвира Селихановна келіп отыр. Қош келдіңіз. Қайырлы күн, шақырғандарыңызға рахмет. Қазақстан Республикасының қазір өзекті ең бір мәселесінің бірі осы тұрмыстық зорлық-зомбылық жағдайлары орын алып жатқаны бар. Елімізде елеусіз де, елеулі де қалып жатқан орны толмас осындай дағдарыс орталықтары бар. Жалпы Абай облысында осындай дағдарыс орталығы ашылғаны бәрімізге мәлім. Дағдарыс орталығында бүгінгі таңда неше адам және де қандай жағдаймен жиі жүгініп жатыр? 2023 жылы біздің Семей қаласында дағдарыс орталығы ашылды. Міне бүгінгі таңға дейін бізде 428 адам көмек алуда. Оның ішінде 223 адам әйел адам болса, оның ішіндегісі 205 бала көмек алып жатыр. Дағдарыс орталығында сіздер қандай көмек көрсетесіздер? Дағдарыс орталығында бізде ашылғанына, осы міне 2023-тен ашылды, 25 адамға орналасқан төсек орын. Бізде психологиялық, юридический, жаңағы заңдама түрінде. Сосын кейін жаңағы медициналық салдары бар. Осылармен жұмыс атқарамыз. 8 бағытта. Көбінесе осы дағдарыс орталығына қандай жағдайлармен келіп жатады? Бізде дағдарыс орталығына психологиялық көмекті көп іздеп келеді, және физиологиялық дейміз ғой, жаңағы ұрып соғу бағытындағы әйел адамдар көп келеді, және экономикалық жағдайға ұшыраған адамдар бізге көп келеді. Спонсорлардың көмегімен қандай да бір шаралар жүргізіле ме? Бізде спонсорлық шаралар өте көп. Кісі бізге ат салысады көмектесуге. Бізге келетін әйелдердің көптеген жағдайлары төмен жағдайда келеді. Біреуіне дәрі-дәрмек керек болады, біреуіне киім-кешек керек болады. Енді білесіздер, дағдарыс орталығы ашылғанын естігеннен кейін бізде осындай көрсеткішті көрсетіп тұр ғой қазіргі таңда. Үйден көмек көрмеген, ер азаматының зорлығын көрген адам, мен ойлаймын, үйден өзіне керек затты алып та шықпайды. Кейбір кезде болады, құжатсыз келетін адамдар болады. Сол кісілердің құжаттарын дайындау, жаңағы қамтамасыз ету бүкіл жағынан. Сол біздің спонсорлардың көмегімен. Осындай зорлық-зомбылыққа ұшыраған аналарға, яғни жұмыс бойынша көмек көрсетесіздер ме? Біздегі келген әрбір әйелге өзіміз жеке парақша ашамыз. О кісінің бірінші салдарынан білімі туралы ақпарат жинаймыз, қандай табысы бар екен, жұмысы бар ма, жұмысы жоқ па. Жұмыс жоқ болған жағдайда біз о кісіге жұмыс табу барысында, білімі жоқ болса біліммен қамтамасыз етеміз. Енді білесіз, қысқа мерзімді курстар бар ғой, сондайға орналастырамыз. Балаларын балабақшаға орналастыруға тырысамыз. Енді бір әйелді жан-жақтан көмек көрсету қалыптасқан. Эльвира Селихановна, осы алдымен тұрмыстық зорлық-зомбылық ұғымына тоқталсақ. Орталықтарыңыз бұл мәселені қалай анықтайды? Сондай-ақ оның қоғамда ең жиі кездесетін түрлерін атап өтсеңіз, толықтай атап өтсеңіз. Бізге негізі стандарт бойынша жұмыс істейміз. 4 бағыт бар: психологиялық, физиологиялық, экономикалық, сексуалдық. Енді осы келген адамды біз қай бағытқа жатқызатымыздың өзінің парақшасы болады, өзіне қойылатын сұрақтары болады. Сол сұрақтар бойынша біз сол пайызды шығарамыз. Қай, мысалға, экономикалық жағдай ма бұл кісіде, жоқ әлде физиологиялық па. Енді одан кейін жаңағы экономикалық, физиологиялық, психологиялық. Ендігі қазіргі таңда бізде психологиялық
40% көрсетеді пайызды, экономикалық пен физиологиялық 32% көрсетеді, сексуалдық 3% көрсетеді. Тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесіне келгенде қоғамда әртүрлі мифтер мен қате түсініктер кездеседі. Сіздің тәжірибеңізде ең жиі қайсысына тап боласыз? Енді сізге қалай айта кетсем болады? Қазір білесіз, әйелді жастан, баланы бастан деген ұғым қалыптасқан. Осы ұғымды біздің ер азаматтарымыз дұрыс өздеріне дұрыс жауапкершілікпен алмағандығы ма? Мысалы, әйел әрқашанда ер азаматтан сатысы төмен, оны төмендетіп, жаңағы ел алдына шығартпау, өзінің ойын толықтап жеткізбеу барысы көп кездеседі. Тағы бір ұғым бар, мысалға, әйел жолда, бала белде деген. Осы ұғымды ұстансаңыз, қазіргі былай қарапсаңыз, бізде ажырасу процесі өте көп баланы мысалға елеп те жатпаған ер азаматтарымыз бар. Енді ол бәрі ер азаматтарға топырақ шашуға болмайды, может кейбір кезде басқалай да болу жағдайлар бар. Ал осы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың туындауына әсер ететін негізгі себептерді атап өтсеңіз, сіздің ойыңызша бұл мәселенің ең көп тараған алғышарттары қандай? Психологиялық түрде. Тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбандардың физикалық және психологиялық денсаулығына қалай әсер етеді? Енді әйел адам ол бір отбасының ұйытқысы. Әйел адам бір қолымен бесік тербетсе, екінші қолымен әлемді теріп отырған жағдайдамыз, Қазіргі мысалға бір әйел адамды алсақ, оны күнделікті үйдегі тұрмыстық зорлық-зомбылықты көре отырып, өзіне мән бермеу, өзін елемеу, әрқашанда ер азаматтың сатысын жоғары қою, ол психологиялық әсерге өте қатты әсер етеді. Әйел адам үндеместікпенен шыдайды, қаншалықты енді айтсақ, мысалға, ағаштың бұтақтарын шаба берсек, ол да бір күн солады. Әйел адам да тура солай. Күнделікті оны балағаттап, тіл тигізіп, өзінің азаматтық құқығын пайдалана алмайтындай жағдайға жеткізетіндер де көп кездеседі. Физиологиялық жағынан алсақ та, мысалға, ол адамды ұра берсеңіз, ол бір күні сал адамға да айналуы мүмкін. Мұндай зорлық-зомбылықты көрген балалар, отбасында өсіп келе жатқан балалар қандай салдарға ұшырауы мүмкін? Олардың психологиялық дамуына қалай әсер етеді? Ондай отбасында ондай отбасында тәрбиеленіп жатқан баланың өзін екі салға бөлуге болады. Бір бала мысалға болады, сондай ата-ананың қарым-қатынасын көріп, өзі сонда агрессияға түсетін, ашуланшақ, әр кезде тек қана жұдырықпен шешемін деген ойда ғана қалыптасады. Ал екінші жағынан алсақ, ол балада екі типқа бөлінеді дедім ғой. Екінші жағынан ол балада үрей пайда болады. Тұйықталып қалады, үрей пайда болады. Өзінің ойын толық жеткізе алмайды. Кекештік пайда болады. Қазір білесіз, көп логопедтарға, дефектологтарға жүгініп жатады. Ол ненің салы? Ол үйдегі ата-ананың ортасындағы махаббатты емес, ата-ананың ортасындағы айғай-шуды көріп өскен бала өзінің бойында өзінің үнін шығаруға қорқады. Ал ондай балаларға қандай көмек көрсетесіздер? Бізге ондай балалардың бір 10% кеп түсті. Кекештігі бар, сөйлей алмайтын, қорқатын, мысалға, даже есіктің ашылуын, сықырынан шошитын балалар болды. Оларға бізде детский психолог бар, психологтарымыз бар, аналармен бөлексейтін. Сол психологтармен, сосын ПМПК-ның меморандум заключать еткенбіз, сол ПМПК-ға направлять етеміз. Ол кісілер қорытынды шығарып, қандай бағытта арқадай дамытуға болады баланы. Сөйлеу барысын қалай дамытуға болады, сондай туралы ақпараттар береді. Осы орталыққа келіп түскен әйелдер жиі өзінің күйеуіне қайта қосылып кете ме? Өкінішке орай,
қосылатындар бар. Семьяны бізде енді мақсатымыз бізде ажырату емес, біздің мақсатымыз отбасын сақтап қалу. Жаңағы ондай әйелдер, мысалы мен күйеуіме қосылып жатамын деген жағдайда біз жолдасын шақыртамыз. Жолдасымен бірге психологтар семейный терапия жүргізеді. Жаңағы о кісімен жеке жүргізеді, әйелімен жеке жүргізеді, одан кейін бірлестіріп екеуін қосып бір бағытта ғана сол жаңағы отбасы құндылықтары туралы осындай ұғымдарды қалыптастырады. Менің ойымша осы кейбір жағдайларда еркектер намысқа беріліп келмей қалған жағдайлар бола ма сіздерде? Олармен қандай жұмыстар жүргізесіздер? Немесе ол кісі бір бұдан да бөлек қылмыс жасаған болса, әйеліне қатты ұрып соғу болған жағдайда, әйел өзін қосылмаймын деген жағдайда сіздер қандай көмек көрсетесіздер? Біз предписание, ішкі істер органдарымен предписание жасасамыз ондай әйел адаммен, чтобы оның ер азаматы біздің орталыққа келмек тұрмақ, әйелінің жанына бір ай шектеу қойылады, звондамайды, мазасын алмайды, кездеспейді, осындай шектеулер қойылады. Ал енді оған бағытталмай жатса, мысалы бағынбай жатса, онда бір айдан бірінші 10 күнге отырғызады, одан кейін 10 күннен кейін тағы предписание қойылады, оған көнбесе уже ар жағында бір айға дейін созылады бұл жағдай. Осы құрбандар зорлық зомбылықтың тұйық шеңберінен шығуға талпынғанда көбінде қандай қиындықтарға тап болады, және әйел адамның өзіне деген сенімсіздігі қаншалықты рөл ойнайды? Әйел адам өте нәзік жанды ғой. Әйел адамның нәзіктігі өзінің тал бойында тәрбиесіне байланысты, өзіне сенімсіздігі деген ол меніңше дұрыс емес. Әйел адамның қолынан бәрі келеді. Айтады ғой, бір ана 10 баланы бағалады, бір әке 5 баланы бағалмайды. Әйелдің бұл жерде өте рөл. Ол ана екенін ұмытпау керек, ол әйел екенін ұмытпау керек, ол біреудің өсірген қызы екенін ұмытпау керек. Ең бастысы осы ұғым. Ол тұлға болып қалыптасу керек, сенімін арту керек. Әрбір осындай отбасындағы жағдайдан бір шығымы болады, бір есігі бар. Ал осы әйелдер емес, еркек адамдар сіздердің орталықтарыңызға жүгіне ме? Бізде ер азаматтардың орталыққа келіп жүгінгенің бір 3% ғана шығар. Енді әйеліме қайттан қосылғым келеді, жаңағы өзімен бірге психологтар жұмыс істеуін сұрауы. Енді ол осындай жағдайлар орын алғаннан кейін осындай орталықтарға келіп ізденеді, психологтарға барады. Осы мемлекеттік органдар мен қоғамдық ұйымдардың бұл мәселені шешудегі белсенділігіне тоқталсақ, қазіргі кезде ана мен баланың құқығын қорғау барысында ішкі істер органдарының бақылауы күшейгені байқалады. Сонымен қатар жан-жақты мәселені шешуде отбасын қолдау орталығының үлесі қаншалықты зор деп ойлайсыз? Отбасын қолдау орталығының ашылғанына міне 4 ай ғана болдық, 4 ай болды. 4 айда бізде 3 жылдың көрсеткіші осы 4 айдың ішінде көрініп тұр. 428 адамдай көмек алды. Ол нені білдіреді? Осы жаңағы бұл тек Абай облысында ғана ма? Абай облысы, Семей қаласында ғана жан-жақты қарастырғанда міне 432 адам ба, сондай адамдар көмек алды. Осы орталық ашылғалы. Сіздердің орталықтарыңыз 24/7 жұмыс істей ме? Біздің орталық 24/7 жұмыс істейді. Бізде ұялы телефондар бар, инстаграмдар бар, жаңағы ішкі істер органдарынан келетін ақпараттар бар түсетін. Бізде түнгі смен дейді ғой, кезекшілік, сонда отыратын специалисттарымыз бар. Қай уақытта келсе де біздің круглосуточно жұмыс істейміз, 24 тәулік. Әңгімемізді қорытындылай келсе, осы тұрмыстық зорлық зомбылыққа тап болған адамдарға және өз жақындарын қолдағысы келетін жандарға қандай ең басты кеңес берер едіңіз? Ең басты кеңес, әр әйел бақытты болуға лайықты. Әр баланың жүзінде күлкі болуға лайықты. Бала анасымен бақытты дейді. Осындай тұрмыстық зорлық зомбылықты баланың алдында көрсетпей, әйел адам өз алақанын алып, өз күш-жігерін жинап, ұялмай, қазір бізде бар ят деген
ел не дейді, анам не дейді деген ұғымға көп ұстанады. Мен балаларымды баға алмаймын деген. Олай емес. Әйел адам 40 шырақты. Соны айтқым келеді. Әр адам өзіне сенімді болу керек. Осындай орталықтарға келіп жүгіну керек. Бұнда ұяттың түгі де жоқ. Бұл мемлекеттік ұйым, бұл сіздерге беріліп отырған көмек деп білемін. Бүгін біз тұрмыстық зорлық-зомбылықтың себептері мен салдарын талқылап, дағдарыс орталығының жұмысы жайлы білдік. Есімізде болсын, зорлық-зомбылыққа немқұрайлы қарамау әрқайсымыздың міндетіміз. Бұл мәселе тек ересектерді ғана емес, балалардың да тағдырына әсер етеді. Үнсіз қалмаңыздар, қорықпаңыздар. Өмірді өзгерту өзімізден басталады. Эльвира Сейілхановна, уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Өзіңіз көрермендерге айтар бір сөзіңіз болса. Әр әйел бақытты болуға лайықты. Әр әйел әрбір үйдің шамшырағы. Әйелдеріміз бақытты, балаларымыз аман, отбасы берік болсын деген ол. Құрметті көрермен, келесі шығарылымызда жүздескенше аман сау болыңыздар.